Балаларым бақытта, өзіме сор. Алма қаншадан болып жатыр, апа? 500-ден сатсам 100-ден алам. Апа, не ғой, сізден ше бірдеңе сұрайшы. Пожалуйста. Жоқ, ондай емес, просто. Апа, сіз соңғы рет қашан өзіңізге көңіл бөлдіңіз? Қашан әйел екеніңізді сезіндіңіз? Ұмытып қалдым. Мен ерте күйеуімнен қалдым, 32 жаста. 32 жаста. Әйел болу қалай сіз үшін? Бақыт па, әлде сор ма? Балаларым бақытта, өзіме сор. Неге өзіңізге сор? Потому что мен ерте күйеуімнен қалдым да, 2 баламен қалдым. Екінші тұрмысқа шығу, өйткені балаларды қимадыңыз ба? Ұлым қазір 45-ке келді, қызым қазір 35-те. Екеуін оқыттым, диплом алып бердім, жалғыз. Не? Ақшаяңды осындай жалғыз. Пенсиям да аз қазір. 40 жыл істесем де пенсия өкімет маған аз береді. Иә, апа, ең бастысы әйел екеніңізді ұмытпаңыз. Алла сізді әйел ретінде жаратты ғой. Менің кішкене ғана сыйлығым бар. Өміріңіз тәтті болсын, шоколад болсын. Әйел болу ол өзіңіздің бақытты екеніңізді, жаратылысыңыздың ғажап екенін ұмытпаңыз. Соны айтқым келеді. Мен қазір только балаларым үшін өмір сүремін. Өзіңіз үшін де өмір сүріңіз. Әлемнің келдік, қайдан өмір уже? Өмір енді ғана басталды. Мен сізді 45-те деп ойладым. Рахмет. Әдемісіз, шын мәнінде жұмыс істеген іскер әйел екеніңіз көрініп тұр. Сондықтан да өзіңізді жақсы көріңіз. Высшее образование. Көрініп тұр, апа, сондықтан да өзіңізді жақсы көріңіз. Самооценка деген қазір дүниелер бар ғой, биік болсын.